Солтүстік Қазақстан облысында 28 жетім бала өз отбасын тапты. Бұл тек былтырғы жылдың көрсеткіші. Алайда бала асырап алушылардың саны мұнымен шектелген жоқ. Соңғы кездері тіптен көбейіп келеді. Бөтен баланы бауырға басу әрине оңай емес. Қиыншылықтар, кедергілер кездеседі. Жалпы бала асырап алуға ниеттілер қандай көмекті қажет етеді? Сағындық Сәбитұлы жалғасын. Все, что в жизни есть у меня, все, в чем радость каждого дня. Валя 5 жасында әке-шешесінен айырылып жетім қалды, бірақ зейнет жасындағы атасы мен әжесі балалар үйіне тапсырмай өздерінің қамқорлығын алған. Да я вообще сейчас не представляю, чтобы она. Мен тіпті оның басқа отбасында немесе жетімдер үйінде тұрғанын елестете алмаймын. Кішкентай күнінен өз қолында. Қазір өміріміздің мәні деп білемін. Өйткені осы қыздың арқасында ғана өмір сүріп жүрміз. Қайтсек жеткіземіз, аяғынан нық тұрғызамыз деп. Былтыр солтүстік Қазақстанда жүрегінің жылуы бар жандар 28 баланы асырап алған. Олардың бәрі де облыс тұрғындары. Мұндай мейірімді ата-аналарға арнайы клуб ашылды. Мақсаты балаларға психологиялық, педагогикалық көмек көрсету. Биылғы жылы 70 адам осындай көмек алды. Сұрақтар көбінесе психологиялық жағынан көп сұрақтар болады. Неге десеңіз, балалармен жұмыс істеуге, қалай тәрбиелеуге деген сияқты сондай көп сұрақтар болады. Валя атасы мен әжесінің қолында тұрып жатыр. Әкесі мен анасы болмаса да туған атасы мен әжесінің алдында. Десек те әке шешесін күтумен терезеге телмірген тастандылар да таусылар емес. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Дмитрий Рура, Қазақстан ұлттық арнасы.